Облыс полицейлері соңғы 10 күн ішінде бүкіл ел аумағында өткізілген автобус жедел алдын алу іс-шарасының қорытынсын шығарды. Осы күндер облыста қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан 766 рет жол қозғалысы ережелерін бұзу анықталған. Оңтүстік бақылау пунктінде патрульдік полиция қызметкерлері Петропавлдан Есіл ауданының Шалғайдағы ауылдарының біріне жолаушыларды тасымалдайтын паз жолаушылар автобусын тоқтатты. Тексеру кезінде паз жүргізушісінің мерзімі өтіп кеткен жүргізуші куәлігімен жүрген анықталды. Аталған азамат мерзімі өткен жүргізуші куәлігі бар автобусты басқарған. Осы азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 612 бабы 2 бөлігі бойынша 00439 әкімшілік материал жасалды. Полицейлер жүргізушілерден құжаттардың қолданылу мерзіміне назар аударуды және оларды уақытылы айырбастауды сұрайды. Жолаушылардың қауіпсіздігі мен жайлылығы автобус пен такси жүргізушілері күн сайын қамтамасыз етуі тиіс басты талаптар. Жедел алдын алу шарасының қорытындысы бойынша солтүстік қазақстандық автобус пен такси жүргізушілері өз жұмыстарын ұйымдастыруға жауапкершілікпен қарайтындықтарын көрсетті. Дегенмен қателіктер кездеседі. Соңғы 10 күнде облыста қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан 766 жол қозғалысы ережелерін бұзу анықталған. Көлік басқару кезінде телефонды пайдалану фактілері 170, маневр жасау ережелерін бұзу 140, сондай-ақ техникалық байқаудан өтпеген көлікті пайдаланудың 54 фактісі тіркелді. Техникалық ақау бар көлік құралдарын пайдалануға берген үшін 9 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ рейдтік іс-шаралар барысында жүргізуші куәлігі кешіктірілген автобусты басқару фактісі және такси арқылы жолаушылар мен багажды заңсыз тасымалдаумен айналысудың 4 фактісі анықталды. Өткізілген іс-шаралар нәтижелері бойынша жолаушылар көлігінің қатысуымен жол-көлік оқиғасы тіркелген жоқ. Осы жылдың 2 айында облыс жолдарында 33 жол көлік оқиғасы тіркелді. Соның салдарынан 9 адам қаза тауып, 45 адам жарақат алды. Жыл басынан бері жолаушылар көлігінің қатысуымен 2 автоавария тіркелген. Онда 3 адам зардап шекті. Жанбота Естайқызы, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.